Көкшетау элеваторының территориясында бұл аймақ үшін маңызды әрі ерекше жоба бастау алды. Бұл жобаға тәулігіне 300 тоннадай қайта өңдеу қуаттылығы бар диірмен комбината енді. Оны іске қосу үшін бір жарымдық инфрақұрылымды қайта құру мен бір талай қаржы жұмсалған болатын. Енді ол міне 30 гектардай жерге созылып жатыр. Бүгінгі таңда күзгі науқан кезінде өнеркәсіп күніне 500-дей жүк көліктерін қабылдап 5000 тоннадай астық тиеп жібереді. Бала кезінде мына ғимараттарды көрген кезде бұл не екен деп ойлайтынмын. Тек Көкшетауға келгенде ғана бұл бидай өнімдерін сақтайтын қойма екенін білдім. Осылардың әрқайсысы 600 тоннаға дейін бидай сақтай алады. Бұл базаға түсетін бидай, арпа, бұршақ және бұршақ тұқымдастары қоймаға бірден бармайды. Алдымен әр машинадан 10-12 грамм дән сынама ретінде алынады. Шикізаттың ақуыз, олпа, дымқылдығын анықтау сияқты осындай бақылаулардан өтіп, қайта өңдеуге жолдамалады. Бұл лабораторияда қызмет ететін жұмыскердің күні шамамен алғанда дәл осылай өтеді. Бұл жерде дәнді дақылдарды арамшөп араласпаларынан және дәндік араласпалардан ажыратып отырады. Кей кезде тазартылатын дәнді дақылдардың көлемі 100 килограммға дейін барады. Өнеркәсіптегі технологиялар бойынша цехтан дайын өнді шығару 75% қайта өңделетін шикізат пен 20% бөлік үлесін құрайды. Бұл Ақмола облысының базарлығында ғана емес, сонымен қатар Өзбекстан, Тәжікстан және Ауғанстан елдеріне экспортқа шығарылатын сұранысқа ие өнім. Өн өндіру орнымен тағы бір өндіріс көршілеседі. Бұл құрылғыда бұршақ тұқымдастарын құнарсыз тазалау жолымен соя жомы мен майы облыстың құс фабрикалары және басқа да ауыл шаруашылығы өндірушілерінің жоғары сұранысына ие, жоғары калориялы сіңімді азықтың негізгі ингредиенттері өндіріледі. Аталмыш цех 2011 жылдың шілдесінде іске қосылған, ал бұл жоба құны 250 миллион теңгені құрайды. Оның қазіргі қуаты тәулігіне 48 тонна шикізатты қайта өңдейді. Сол экструдированный уже соя ыстықтан анау микрохимический элементтер өлтірілген жаман деген организмге жұқпайтын ол айналып келіп мынау үлкен престарға түседі. Міне мына жерде тұр. Сол престан өткенде майы бөлініп сыртынан жымиық деген нәрсе шығады. Сондықтан біз сояның өзінен майын да бөліп аламыз и жымиығын да аламыз. Вот сол жымиық уже құс фабрикаларына немесе мал фабрикаларына сол жақтарға таралтылады. Соя майы тамақ өнеркәсібінде кең қолданып келуде. Оның арқасында өнеркәсіптік ауқымда салаттар мен майонез, сүтсіз кілегей, нан және шұжық сияқты түрлі тамақ өнімдерін дайындауда пайдаланады. Алайда соядан жасалған тағам дәмі жағынан әркімнің көңілінен шыға бермейді. Дүкеннен сатып алатын шұжық неден жасалғанын көргіңіз келе ме? Онда мына жерге назар аударыңыз. Сояның талқаны. Бұл ары қарай өңделіп, ұнтақталып, белгілі бір мөлшермен сол шұжыққа қосылады. Қандай да бір дәмі жоқ сияқты. Алғашқысы болып пайда болған тауық па? Жоқ, әлде жұмыртқа ма? Бұл дилеммада кәсіпорын қызметкерлері соңғысын таңдайды. Фабрикада құс бірінші пайда болғанына қарамастан, сопақшы өнім бұл жергілікті бизнесте аса маңызды болса керек. Құс жаратылысы саналы болмағанымен ұйымшыл болып келеді. Мысалыға мына жерде 75 мың тауыққа бір ғана қораз бар. Оның атқаратын басты міндеті жасанды жолмен жұмыртқалайтын тауықтарға өзінің бар екенін білдіріп отыру. Орташа есеппен мұндағы ряба тауықтары 3 күнде 2 жұмыртқадан береді. Қанша шақырсаң да бұдан көп болмайды. Өйткені бір жұмыртқаның өзі 17-18 сағат қалыптасады. Ал қауырсынды хайуандар әлі жаңа орындаулары үшін демалысты қажет етеді. Ретінше мекен тауықтары өмірі нақты кесте бойынша орналасқан. Құстардың еңбек туралы заң кодексі олардың не шамадан тыс қоюына, не аса қортылуына мүмкіндік бермейді. Сырттан келетін адамдарға міндетті түрде мынандай арнайы киімді кигізеді. Өйткені бұл жерге инфекция кіргізуі мүмкін. Мына құс фабрикасы жылына 12 миллион жұмыртқа береді.
Сар бидай, боршақ, жүгерімен қоректенеді. Бұл қоректік өнімнің 90% шаруашылықтың жеке меншік алқаптарында өсіріледі. Бір жарым жастағы тауықтары сойылып, етінің қаттылығына байланысты тек сан еттері ғана саудаға жіберіледі. Алайда жақын арада мұнда бройлер етін шығара бастайды. Қазір тек құс фабрикасын ғана емес, репродуктор инкубаторының сойыс және азық цехы қалпына келтіріліп жатыр. Герман құрылғысы әкелініп, орнатылмақ. Барлық қуаттылығы мен фабрика 20 000 тоннадай диеталық өнім өндірмек. Бұдан басқа компанияның жүн мен қауырсын, жастық көрпе, ұн, шұжық пен нан сияқты өзге өндіріс қатарлары да бар. Дархан Дала телебағдарламасы Зерендіге келді. Барлық аймағы және Зерендінің өз басы да сүтті өзен өлкесі екендігі бекерден емес. Өйткен облыс ішінде сүтті мал шаруашылықты қолдау бағдарламасы іске қосылған. Дегенмен де қайта өңдеу сатыларында елде шығын орын алады. Ресми ақпаратқа сүйенсек, Қазақстандағы құнарлық ақ көлемнің жартысынан көбі ұнтақтан дайындалады екен. Алайда бұл кәсіпорында емес. Ол мұндай өнім дайындау қатарына жатпайды. Біз сүтті қайта өңдеумен айналысамыз. Түрлі майлылықтағы сүт, айран, пастерленген және ультрапастерленген йогурттың екі түрі, ірімшек, сары май сияқты сүт өнімдердің бір қатар түрлерін дайындаймыз. Творог, масло сливочное. Қайта өңдеуге арналған шикізатты зауыт екі бағыттан алады. Біріншісі 800 бас сиыр сиятын жекеменшік фермаларынан, ал екіншісі кәсіпорын елдің солтүстік өңірлеріндегі жекеменшік секторлардан сүтті сатып алады. Республикада мал шаруашылығын және сүт өндірісін дамытып, көтеріп келе жатқандықтан мұнда көбінесе сүт өндірісіне ерекше назар аударылып отыр. Бұрындары сүт өнімдері тапшы болса, ал қазір жетіспеушілік деген нәрсе жоқ деп ойлаймын. Өндіріс жақсы дамығандықтан шикізат базасы да жаман емес. Оңтүстікте сүт өнімі болмағандықтан ол жерде өндіріс орнын ашудың еш мәні жоқ болатын. Компания 4-ші жыл жұмыс тетігін басса да осы кезеңнің өзі нарық үшін айқасумен өтіп келеді. Аталмыш сауат өнімі импорттық түсімді ұстап тұр. Алайда сүт өнімдерін өндіру жарыстарында мұнда орнатылған заманауи құрылғыларынсыз әлдеқайда қиын болатын. Цехтарда, кәсіпорындарда ерекше технологиямен сапаны жақсартатын бактериялық шикізат тазарту жүзеге асырылуда. Сондай ақ Қазақстанда жалғыз сүтті құмыраға қою желісі жұмыс істеп келеді. Сүттің өз деңгейіне дейін құйылғанын, қаптарды қаншалықты жабылғанын және де көптеген нәрселерді өзі қадағалап отыратын автоматтандырылған техника. Бұның істемейтін тек қана бір нәрсесі бар. Сүт салынған қораптарды көлікке тиемейді. Жақын болашақта Зеренді компаниясы зауыттың өндірістік қуаттылығын жетілдіріп, ұлғайтпақ ойда. Жергілікті кәсіпкерлер жаңа технологиялық желілерге үміт артып келуде. Міне, көктемнен бастап жаңа желі, заманауи құрылғы іске қосылған болатын. Бұл ең алдымен ауаны шығаратын және біраз өзгеше жолымен өңдейтін сүт өнімінің көпке дейін сақталуына мүмкіндік беретін ерекше құрылғы. Кейін көп уақытқа дейін сақтайтын сүт өндірісі кәсіпорынға облыс аумағынан тысқары, тіпті ел сыртына өнім шығаруға мүмкіндік береді. Айтпақшы, алғашқы топ Ресейге жіберіліп те үлгерді. Зерендіден 60 км жерде мына тау шаңғы кешені орналасқан. Осы жылдың 90 айында салтанатты ашылуы болады. Бұл демалыс орталығының негізі жұмыс істеп жатқанына 3 жыл болды. Бірақ қазіргі таңда жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Соның арқасында басты жолдың ұзындығы 1,5 км болды. Болжауменен бұл жерге келіп демалатындар, көкшетаулықтар, жергілікті Зеренді тұрғындары және де ең ауқымды қонақтар ол астаналықтар.